сұйытылған газ тапшылығы болмауға тиіс бүгін облыс сәкімі нұрлыбек Нәлібай фарнай жиын өткізіп жауаптыларға осындай тапсырма жүктеді және аймақ басшысы саяжай тұрғындарының инфрақорлымдық мәселесін дүзеуді тапсырды соңғы уақытта сұйытылған газ тапшылығы әсіресе автокөлік иелерін тығырыққа тіреп алаңдатып қойғанды қазір жағдай тұрақталды мәселен осы қараша айына жоспарланған жеті бүтін 5 тонна газ тұрақты түрде жет, жеткізілуде облыс әкімі жауапты сала басшылары мен аудан әкімдеріне жағдайды бақылауда алып алдағы уақытта тапшылық орналмауын тапсырды қала аумағындағы саяжай тұрғындарының мәселесін де маңызды міндет яки жол жарық ауыз су инфрақұрылымдарды қалыпқа келтіру керек бұл мәселеге жергілікті кәсіпкерлер де жұмылғаны облыс әкімінің орынбасары мен қала әкімі бұл бағытта жұмыс деп жағдайды назарда ұстаулары тиіс аймақ басшысының тапсырмасына сәйкес арнайы комиссия құрылып алдағы уақытта саяжайларда тұрақты түрде халықпен кездесулер ұйымдастырылатын болады